дәл қазір Гүлнұр есімді кейіпкермен, көрерменмен мен байланысқа шыққым келіп тұр. Өйткені дәл осы тақырып аясында сұрағым бар дейді. Гүлнұр, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн. Иә. Өзіңіз жайлы қысқа мәлімет берсеңіз, жақынырақ білейік сізді. Мен өзім жалғыз бастымын. Жұмыс жасамағаным біраз болды. Басында кредитім бар. Үшінші топта мүгедекпін. Осы кредитті төлемегелі 2 ай болды. Төлей алмадым. Тапқан табысым ештеңеге жетпейді. 2 ұлым бар. Жұмысқа кірейін десем, бұл мүгедектікпен жұмысқа алмайды. Эпилепсиямен ауырам. Туған жылыңызды айта қойыңызшы. Туған жылым 1984 жыл. Бар. А, сізде бар ма? 13 мамыр, иә. Қымбатты мамандар, көрерменімізге сұрақтарыңыз бар ма? Қанша табады екен қазір? Табысыңыз қанша қазір? Мен қазір мүгедектік аламын 37 мың ғана. Басқа қосымша табыс таппаймын. Басымда үйімде жоқ, мамамның үйінде тұрамын. Қашаннан бері осы мүгедектік не сізге тоқтатылды? Қанша уақыт болды? Тоқтатылғанда жоқ, алып атырмын. Жоқ, сізге қашан берді осы мүгедектікті? Қашан берді? 5 жыл болып қалды. 5 жылдың алдында қандай жұмыс жасадыңыз? Оның алдында мектептерде істедім. Еден жұмысшы болып. Иә. Одан кейін жаңағы неде істедім. Ветеринарный областной. Бұл жерде де еден жуушы болып істедім. Қазір кезде сіз астмамен ауырасыз, иә сонда? Жоқ, эпилепсия. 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 Психосоматика жағынан эпилепсия. Эпилепсия деген адам өзі негізі тығырыққа өзін өзі тіреуден болады ғой. Сондайдан болатын ауру. Мысалы, мына Гүлнұр ханым өзі құлағай тұрған кезін әрдайым өзі біледі. Қазір құлап қаламау деп. Әрдайым білет, яғни өзін соған тығады да, сондықтан эпилепсия бұл негізі адам өзін өзін қолға алса, біраз басты реттесе, қалпына келтірсе, бұл жазылып сауығатын ауру. Сондықтан бұған үшінші топтағы мүгедектікті береді. Яғни психологпен жұмыс істеу керек дейсіз ғой. Иә, психотерапевтермен, психолог қой енді психотерапевтермен, сонымен жұмыс жасау керек. Басты біраз ретке келтіру керек. Мысалы, сіз жаңағы еден жуушылық жұмыстардан неге шықтыңыз олардан? Неге сол жұмыстарды жалғастырып істей бермеске? Жалғастырғанда жаңағы өзім үйде отбасылық жағдаймен көшіп, басқа жаққа ауыстым. Содан жұмысымнан шығуға тура келді. Аха. Өйткені тұрақты бір жерде енді тұра алмаймын ғой, үйім жоқ өзімнің. Қазір. Сол мына кредитімді жаба алмаймын. Ол емделуге де мысалы ақша керек, соған кредит алғам. Жетпейді соған. Сандар не дейді? Өзіңізді бір қосымша курстарға барып, оған да ақша жоқ, иә, талпыланғанға. Бізде сондай орта қосымша ақша жоқ, иә. Жалпы үйде отырып ақша табатын адамдар бар ғой. Не болмаса массаж курсы ма екен, не болмаса. Оны жай емес қаттырақ айта берсеңіз болады, құралай ханым. Жалпы сандарыңыз. Үйде отырып, иә. Асым, ой, мен ойлаймын, әрқашанда иә, мамандықты жалғастыру, біліктілік курстарға барып, адам өзін табуға, өзінің жағдайына орай ешқашан кеш емес. 80-70 жаста болса да адамдар өзін тауып жатады. Енді бұл бағытта ойлану керек. Ал сандар бойынша сізде медицина, не болмаса оқу жүйесінде сол салада жұмыс жасаса жемісті болады дейді. Ол салада кім болып істесе де, финансист, әділ кадр, пол жуушы болса да, сол салаларда жақын жүрсе тұрақтылық болады. Да, одан бөлек сізде ақшаға жауап беретін 6 саны жоқ болып тұр, байлық саны, мансап саны. 6 жоқ болған кезде енді бізде нумерологияда көп жағдайда родология, ататектен келе жатқан блоктар болады. Яғни ақша жиналмаудығының белгісі, не болмаса қолында жоқ болуының белгісі генетически да болады. Яғни сол нәрсенің өзі сондай ауруға алып келуі мүмкін, не болмаса сондай ситуацияға алып келуі мүмкін. Яғни аффирмация айтады мұндай жағдайда, не болмаса адам айналасындағы адамдар өте қатты әсер етеді. Комфортты зонадан шығып, кейбір кезде ортасындағы сондай топқа түскен кезде жағдайлары жақсы, не болмаса еңбекқор мекен, не болмаса бір ойлану керек. Былай жасайықшы, ашшы болса да шындықты айтайық, кейде адамдар өздері тығырыққа тіреледі.
өйткені жұмыс тегісі келмейді, ерінеді, жаңағыдай ауруды алыстан өзіміз шақырып аламыз, сөйтіп басқалардан көмек сұраймыз. Және де біз өзіміздің позициямызды көмек сұраумен, және де басқалар беру міндетіне бір іліп қоятын сияқтымыз. Осы жайлы әңгіме қозғайықшы, өйткені бұндай адамдар өте көп. Енді басқа салмасын ауру дегенді, бірақ десе де бүкіл аурулар басымызда ғой, психосоматика деп жатамыз. Бастан барып сол денеге түсет ауру, кейін бұл эпилепсиямен арғарай болмаса, ол асқынып арғарай жүрек талма ауруына шалдығады, одан арғарай үстіп асқында алып кете берет, кете берет. Әйтеуір құрбанның ролін ойнап, сол құрбанның роліне түссеңіз, бұл рольден үлкен марапат алып шығатындай қылып ойнауға болады. Я болмаса, екі ұл тәрбиелеп отырс, екі ер азамат тәрбиелеп отырс болашақта. Екеуі ертең бір-бір үйдің отбасы, отағасы болатындай оларға тәрбие беру үшін жалқаулықты қою керек. Сіздің бойыңыздағы бұл жалқаулық. Сіз еден жуушы болып жұмыс деген тәжірибеңіз бар, яғни тазалық дегенді білесіз. Қолға алсаңыз, біреудің барып үйін тазаласаң да, біреудің баласын қарап берсең де ақша табуға болады ғой. Болады. Нағып сол бір 37 мың теңгемен отыруға болады. Сол кезде сіз екі ұлды жақсы ер азамат қып өсіресіз. Екеуінің сізге деген алғысы болады. Қандай жағдай болмасын, анам біреудің үйін тазалап жүріп бізді киіндірген, біреудің үйін тазалап жүріп бізді оқытқан деп екеуі алғыспен қарайды. Әйтпесе екеуі олар да осындай бишараның өмірін жалғастыратын азамат болып өседі. Сондықтан шешімді сіз қабылдау керексіз, Гүлнұр. Мөлдіреген әдемі көздеріңіз бар. Басқа адамды сезе алатын, бойдағы бар талантты пайдалану керек. Қою керек жалқаулықты. Шашты жинау керек, белді бекем буу керек та, орнынан тұрып іске кірісу керек. Өйткені қазір анасы көмек сұрап отырса, балаларының психологиясы сондай болады. Яғни, қалыпты жағдай болады. Қалық маған ақша беруге міндетті. Олар бізге көмектесу керек. Өйткені менің анам ауру, өйткені менің әкем жоқ деген психологиямен өседі. Және де соған сенеді ғой адамдар. Я біз бишарамыз, және де ақшам жоқ. Үкімет, мемлекет ақша беру керек деген сияқты. Бірақ осы сәтте айта кетеген ақша жайлы әңгіме қозғап отырмыз. Адамның өмірі өз қолында. Немесе сіз қайыр сұрап отырасыз, немесе жаңа сіз айтқандай орнынан тұрасыз, әрекет етесіз, және де әдемі өмір сүре аласыз. Барлығымыз бірдей жаратылғанбыз, барлығымыздың басымызда проблема да бар, барлығымызда ауырамыз, десе де барлығымыз жақсы өмір сүргіміз келеміз. Ата-анасы бар ма Гүлнұрдың? Сұрай қойыңыз. Ата-анаңыз бар ма Гүлнұр? Мамам бар. Иә, ол кісі қандай өмір сүріп отыр? Ол кісі де сол бір пенсиясының ол кісіде жалғыз өзі. Бізді жалғыз өзі баққан, өсірген. Аман сауғып өсіріп жеткізді, иә? Иә. Не деп кеңес айтады сізге? Не деп ақыл береді? Не деп? Жұмыс жаса дейді, енді жоқ болса іздеп. Тап дейді, иә? Бірақ іздестіріп атырмыз, сұрастырып атырмыз. Ондай ауруды естісе енді өтірік алдап енді жасырып кіре алмайсың ғой ауруыңды. Ал айтсаң бәрі қорқады ондайдан. Әйтпесе ондай нелерге бәріне бардым, жұмыс іздемедім деп айтпаймыз, дедім. Эпилепсия ауруымен ешқайда жұмыс қалмайды ма, ол рас па? Бәрі қорқады. Әйтпесе мен айтып отырмын, үшінші мүгедек енді үшінші топ деген жұмысқа жарамды ғой. Енді заң ондай бір не жоқ қой. Бір адам бейімделіп тұрса, икемділігі байқалып тұрса, ол мысалы Гүлнұр деңізде өзі бір жеке үйде бірдеңе пісіру, бір нәрсе жасау, жандай күнделікті аптасына бір рет барып біреудің үйін тазалау деген сияқты жұмыстарды да жасаса болады. Және сіз мысалы құлаға жатқаныңыз, қаз құлап қаламау деген кезде сізде бір стресс болады ғой. Сол кезде қаз құлайым деген ойға төмен қарай түсіп емес, құламайым мен. Құламайым қазір. Аламда осы жұмысты істеймін деп өзіңді қайрап, қайраттандыру керек. Сол арқылы бұл аурудан шығып кетуге болады. Құлайын қаз, құлайын деп тұрмын деген кезде құлайды эпилепсияда, бәрі сондай. Мен сезбей де қаламын өзім. Аяқ асты жолда кетіп бара жатамын да, білмеймін, құлап қаламын есімнен танып. Жалпы Гүлнұр, бізде ең үлкен ақша потогына жауап беретін үшінші чакра. Ол чакра немқұрайлықпен адам өзінің өміріне, ауырған кезде осы пайда болды мекен сізге, немқұрайлықпен қарағанда ақша потогы мүлде жабып қалады. Яғни пофигизм деп айтып жатамыз. Жауапкершіліктен қашу, сол себепті сіз ауырғаннан бастап, мен ойлаймын, мүмкін өз өміріңізге жауапкершілік алмай
қашқалақтап, не мұрайлы қарап жүрсіз ба деп. Қол қалсаңыз, бәрі жақсы болады. Өзгелер де көмектесер. Гүлнұр негізі Тараз қаласының тумасы, дәл сол қалада тұрады. Егер де экран ғаржанда отырған көрімендеріміз бар болса, мейлінше енді ақшалай демейміз, десе де жұмыспен көмектесін деген өтінішіміз бар. Гүлнұр, біз тек қана психологиялық жағынан ғана көмектесе аламыз, ақшалай ондай бізде мүмкіндік жоқ. Хабарласаңызға көп-көп рахмет. Расымен де өте әдемі келіншек екенсіз, көздеріңізде өте әдемі екен. Сол себепті өміріңізді қолға алыңыз, жазылып кетіңіз, аман сау жүріңіз. Рахмет.